Армысыздар, қадірлі көрермен, жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәлімет бойынша елімізде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 369 адамға жетті. 24 адам емделіп шықты. Қарағанды облысында бір науқас көз жұмды. Қайтыс болғандар саны елімізде жалпы 3 адамға жетті. Соңғы тәулікте қазақстандықтардың баршасына төтенше жағдай кезінде төленетін әлеуметтік төлемге қатысты облысымыздағы жағдайдан мәлімет алу мақсатында студиямызға Алматы облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының халықты жұмыспен қамту бөлімінің басшысы Әлия Жұмабайқызы. Қош келдіңіз. Әлия ханым, сұхбатымызды бастамас бұрын әріптестерім әзірлеген шағын сюжетке назар аударайық. Мемлекетімізде төтенше жағдай. Қазақстанның бірнеше қаласы мен облысына карантин жарияланды. Ел нәпақасын тауып отырған сауда орталықтары, кәсіпорындар жабылды. Зауыт фабрикалар жұмысын тоқтатты. Кейбір мекемелер сақтық шарасы үшін қызметкерлердің санын қысқартты. Елде жұмыссыз жүргендер көбейді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев төтенше жағдай кезінде жұмыссыз жүргендерге 42.500 теңге тағайындалғанын айтқан еді. Кеше жасаған мәлімдемесінде әлеуметтік көмектің аясы кеңіп, ресми түрде жұмыссыз қалғандардан бөлек табыссыз жүрген барша қазақ Қазақстандыққа берілетінін мәлімдеді. Көмекті алатын азаматтардың санатын кеңейтуді тапсырды. Табысынан айырылған азаматтарға ең төменгі жалақы мөлшерінде қолдау көрсеттік. Енді 42.500 теңге көлемдегі осы көмекті алатын азаматтардың санатын кеңейтуді тапсырамын. Соған орай, бұл қолдауға өзін-өзі жұмыспен қамтығандар мен ресми тіркелмей жұмыс істейтіндер де ие болады. Бұл көмек белгіленген тәртіп бойынша шын мәнінде мұқтаж адамдарға ғана беріледі. Жалпы 3 миллионға жуық азаматымызға қолдау көрсетіледі. Кірісін жоғалтқан азаматтар, мысалы, жалақы сақталмайтын демалысқа жіберілгендер төлемге сене алады. Әлеуметтік көмек тек төтенше жағдай кезінде ғана беріледі. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз, сондықтан қандай да бір студия қонағына сауалыңыз болса, Алматы облысы бойынша хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар, WhatsApp әлеуметтік желісі іске қосылған, сондай-ақ байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Әлия ханым, енді жаңа өзіңіз сюжеттен танысып естіп біліп жатырсыз, бұған дейін де талай шаруалар жасап жатырсыздар, төтенше жағдай кезінде тағайындалатын осы 42.500 теңге әлеуметтік көмекті кімдер ала алады? Құрметті қала және облыс тұрғындары, әлеуметтік төлемдер ең алдымен міндетті әлеуметтік сақтандыруға қатысушыларға жүзеге асырылатын бірінші ең басты назарда айтқым келіп отыр. Демек, әлеуметтік төлемдер Қазақстан Республикасы президентінің өзі белгілеп кеткен 6 санаттағы азаматтарға берілетін болады. Яғни, бірінші шағын және орта кәсіптік субъектілердің қызметкерлеріне, екінші карантин жарияланған жағдайда ірі кәсіпкерлік субъектілерге, үшінші жеке кәсіпкерлерге, төртінші жеке практикамен айналысатын адамдарға, яғни бұларға адвокаттар мен нотаристар жатады. Сонымен қатар, бесінші бірыңғай жиынтық төлем төлеушілерге, бұл 2019 жылдан бастап енгізілген болатын бұл төлем. Және алтыншы санат, бұл салық агенттіктері міндетті зейнетақы жарналарын төлеген жұмыстарды орындау болып табылатын азаматтық құқықтық сипаттағы шарттар бойынша табыс алатын жеке тұлғаларға қолданылады. Және кешегі Қазақстан Республикасы президентінің үндеуіне байланысты бұл 6 санаттың ауқымы тағы да көбейді. Яғни осыдан кейін тағы да өзін өзі жұмыспен қамтыған халық және бейресми түрде жұмыссыз жүрген азаматтар да кіреді бұл санатқа. Жалпы осы аталған санаттағы азаматтар елімізде төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты әлеуметтік төлемдер алуға құқылы. Енді жақсы бұл түсінікті. Келесі енді көрерменіміз үшін түсінікті болсын. Төтенше жағдайға байланысты жұмыссыз қалғандар дәл осы әлеуметтік көмекті алу үшін не істеу керек? Тіркелу жолын айтып өтсеңіз. Өтініштерді қалай өткізеді? Халықтың осы аталған санаттағы азаматтарына қолдау көрсету мақсатында Қазақстан Республикасы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ереже әзірлеп 110-шы бұйрығымен бекітті. Ережеде бүкіл әлеуметтік төлемдерді алатын адамдардың
жаңағы нақты қандай-қандай қызметтер алатындығын барлығы айқын көрсетілген. Ең бірінші, әлеуметтік көмек төлемдерді төлеудің үш қадамын атап айтқым келіп тұр. Кез келген бұл екі адам қалайтылады. Бірінші жұмыс беруші, өтінішті жұмыс беруші берілады, немесе жеке қызметкер жаңағы төтенше жағдай кезінде жұмысына шеттетілген азамат. Яғни түсінгеніміз жұмыс беруші жаңағы қызметкерлерінің тізімдерін қоса отырып өтінішін электрондық портал ЕГОВ сайтына электрондық өтініш береді бізге. Тізімдерді қоса отырып. Немесе қызметкер жеке өзінің өтінішін, ондай жоқ тізім болмайды, өтінішін жаңағы электрондық үкіметке салып жібереді. Бұнда тағы айтатын жағдай, оның электрондық цифрлық қолтаңбасы болу керек, оған кіру үшін. Және жаңағы өтінішті сол электрондық таңбамен қол қою арқылы рәсімдейді. Және үш жұмыс күннің ішінде жаңағы біз оған жауап қайтарамыз. Демек, бұл үш күннің ішінде жаңағы өтініштерінің бәрі дұрыс болса, осы төлемді ала ала ма? Иә. Жаңа сізге айтып кеттім ғой, үш қадам. Бірінші, ол жұмыспен қамту, аудандық қалалық бізде жұмыспен қамту бөлімдері жұмыс істейді барлық облыста. Бұл өтініш ең бірінші жаңағы электрондық ГОВ-тың порталынан сол кісілерге барып түседі. Бізде облыста 20 ауданда штаб құрылған. Сол штабтың қарауына жіберіледі өтініштері. Ол штаб әр өтініш иесінің өтініштерін қарап, құжаттардың толықтығын тексереді. Содан кейін жаңағы штабтың қорытындысын шығарады. Бір жұмыс күнінің ішінде штабтың қорытындысын шығарады. Ол қорытынды ары қарай азаматтық үкімет мемлекеттік корпорациясына жолданады. Ол жақта жаңа құжат адам жаңағы жеке адамның іс макеті дейді ғой, жаңағындай құжаттар макеті дайындалып, бұл арғарата жаңағы қор аударатын қорға аударып жіберді. Жақсы, Алия ханым, осы жерден сөзіңізді бөле тұрайық, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қадірлі көрермендер, WhatsApp желісіне хат жолдағанда қай өңірден екеніңізді міндетті түрде көрсете кетіңіздер. Біз Алматы облысы бойынша ғана жауап береміз. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер ме? Аха. Мен деп қандай сұрақ? Мен өзім іште отырған анамын. Күйеуім частный охранада жұмыс істейтін. Қызымды сатып, жеке кәсіпкердің қол астында жұмыс істейтін. Үш айлық баласы бар, күйеуі қайтыс болған. Енді біз отбасымызда 6 адамбыз. Енді күйеуімнің қызына справка ешқандай кетпейді, барып келіп жұмыс істеуге. Ол өйткені жеке кәсіпкер адамның охранасында жұмыс істеген. Қызым да бара алмай отыр. Енді бізге оплата төлеу керек 42 мың теңге. Оған звондасақ, сіздер бұрын тіркелулеріңіз керек еді жұмыс істемейтін мекемеге. Ол енді жабық, ешқандай мүмкіншілігіміз жоқ. Енді қолымызда 1000-2000 теңге қалды, соны намысқа ғана ұстап отырмыз. Жағдайымыз жерге қиындалып кетті. Не істейміз? Енді жарайды, біз енді бірақ үш айлық бала өзі қызметте отыр. Білмеймін, бұл халыққа айтыватыр. Мысалы бізді елбасымыз айтыватыр, төлесін, ақша еркін бәріне берілсін, ақшасыз қалмасын дейді. А біз тек сіздердің айтқан нөмірлеріңізге хабарлассақ, олар бізге тегі дұрыс та жауап бермейді. Айтады, сіздерге төленбейді, бұрын сіз тіркелуіңіз керек жұмыс жоқ жерде, жұмыс істемеймін деген жерде. Жақсы, көрермен, сауалыңыз түсінікті, байланыста болыңыз, желіде болыңыз, үзілмеңіз. Сауал түсінікті шығар. Өзі күйеуінің атынан неткісі келіп тұр ғой, алғысы келіп тұр ғой. Иә. Егер де осы төтенше жағдай кезінде күйеуіңіз, жұбайыңыз жұмыстан шеттетілген болса, бұл әлеуметтік көмекті алуға құқыңыз бар. Ол қазір жеке кәсіпкер болды деді ма? ИПС-ы бар деген жеке кәсіпкер ғой. Жеке кәсіпкерлер бұл санаттың ішіне кіреді. Олар ала алады. Ол үшін жаңағы ЕГОВ порталындағы өтінішке электронды өтініш толтыру керек. Және өзінің бүкіл мәліметін сонда жіберу керек. Жұмыспен қамту талдықорғандық ма қай жерде екен? Осы өңірден, Алматы облысы бойынша. Алматы облысы бойынша бізде жұмыспен қамту бөлімдері бар. Соған жаңағы электрондық нені толтырса, сол жаққа барып түседі. Қандай да бір осындай түсінбей жатқан бір шаралар болып жатса, түсініксіз жайттар болып жатса, қалай хабарласады сіздерге? Бізде 14 колл-центр жұмыс істеп тұр.
сол жаққа да хабарлассаңыздар болады. Немесе әрбір ауданда жұмыспен қамту бөлімдері және жұмыспен қамту орталықтары бар. Ол жақта мысалы Еговпен көпсі айтып жатыр, кіре алмаймыз, интернет істемей жатыр деп. Бізде әр жұмыспен қамту орталықтарында бір-бір компьютер, интернетке қосылған компьютерлар тұр. Сол жерге келіп, тіркесеңіздер де, өтініштеріңізді жолдасаңыздар да болады. Жақсы, енді мынау жаңағы жалдамалы құрылыста жүргендер бар, жұмысшылар. Олар қалай алады? Жалдамалы жұмысшылар, оны жұмыс берушінің өзі беру мүмкін. Мысалы, мұндай жұмысшылар осы уақытқа шеттетіліп деп, жаңағы тізімін жолдайды, өтінішін қоса. Содан кейін жаңағындай айтқанда ЕГОВ порталына салады. Мәселен, біз мынандай санаттағы адамдарға, жұмысшыларға, қызметкерлерге жауап бере аламыз ба? Ешқандай жұмыс беруші келмес. Қарапайым бір тұрғынның үйіне барды да, адамның үйіне барды да, сол үйдің жаңағы құрылыс жұмысын жасап жүр. Ондай құрылысшылар, бейресми тіркелмеген. Ондай жаңағы олар мына төтенше жағдайға байланысты барлық жұмысын бәрі тоқтады. Үйде жатыр. Олар не істейді? Бұл санатты кеше Қазақстан Республикасы президенті атап өткен болатын, бейресми ешқайда тіркелмеген, осы күнге дейін ешқандай аударым жасамаған азаматтар тіркелген күннен бастап жаңағы бір реттік жиынтық төлем төлеп, содан кейін келесі күні өтініш білдіре алады. Ол қалалық жерде қазір біздің бір реттік 2654 теңге қалада, ауылдық жерлерде 1325 теңге жиынтық төлем төлеп, кез келген екінші деңгейлі банктерге төлегеннен кейін жаңа жүгінсе болады, оларға 42500 теңге төленеді. Жақсы, көрермендеріміз үшін түсінікті шығар деп ойлаймыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа алдық. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Алматы облысы Ұзынағаштан звондаппын. 60 жастамын, не жұмысым жоқ. Жұмысымыз жабылып қалған. Мен жасымда ешкім жұмысқа алмайды. Мен үйімде кішкене пельме сатып, пирожки сатып күн көретінмін. Қыздарым бәрі тұрмысқа шығып кеткен. Не малым жоқ, не жаным жоқ. Мен қалай күн көремін сонда? Не істеуім керек? Рахмет көрермен сауалыңызға. 60 жаста болса, бұл кісі әлі зейнетақы алмайды ғой. Зейнетақы, иә. Бізде қазір енді зейнетақы, егерде зейнетақы қорын алмаса, онда бізде бүкіл облыс бойынша жұмыспен қамту орталықтары жұмыс істейді. Жұмыссыз жүрсе, сол жаққа жүгінуге болады. Ол жақта ол кісінің мамандығы бойынша жұмыс тауып беруге тырысамыз. Немесе бізде уақытша жұмыс орындарда қарастырылған. Өз жұмысын ашуға шағын несие де беріліп жатыр. Көрермендеріміз үшін түсінікті болсын, тағы да мына нәрсенің басын ашып айтып кетейікші. Бұл әлеуметтік төлем 42500 теңге зейнеткерлерге төлене ме, беріле ме, берілмей ме? Осы жөнін ашып айтсаңыз. Жоқ. Себебі зейнетақыларын қысқарту жоқ, ал қолдарына алып отыр. Бұл демек зейнеткерлер... Бұл төтенше жағдай кезінде уақытша жұмыстан шеттетілген адамдарға жаңағы карантин өткен уақытқа дейін ғой, енді төтенше жағдай біткен уақытқа дейін төленеді. Жақсы, енді қаладағылар жағдайы түсінікті, ол кісілерді интернетке қол жетімді, өтінішті толтыра алатын шығар. Алыс ауыл, шалғай жерлерде жатқан ауыл адамдары үшін қиындық тудырмай ма? Олардың барлығы дерлік интернетке қосылып былай тұрсын, қарапайым жаңағы телефондық байланыстары жоқ адамдар не істейді? Бұл жағын қалай шешіп жатырсыздар? Жаңа айтып кеткендей, әрбір ауданда жұмыспен қамту орталықтары жұмыс атқарады. Ол жақта өздеріне жақын, мысалы, Іле ауданы болса, Іле аудандық жұмыспен қамту орталықтары жұмыс атқарады. Сол жақтағы бір кабинетте жеке жаңа компьютермен жабдықталған, ол жақта интернет бәрі қосылған. Сол жерге келіп, өзінің өтініштерін білдіре алады. Интернет таппаған жағдайда. Аудан-аудан жергілікті? Жергілікті жерлерде, әрбір аудан орталығында жұмыспен қамту орталықтары жұмыс атқарып жатыр. Жақсы, жаңа өзіңіз үш күннің ішінде бұл өтінімдердің барлығы қаралады дедіңіз, содан кейін барып төлене бастайды. Енді тұрғындарға бұл қалай беріледі? Жеке шоттарына аударыла ма? Жоқ, жаңағы банкомат карточкасы арқылы беріле ме? Тұрғындарға жаңағы банкоматтар карточкаларына аударылады. Жақсы түсінікті, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сұрайын. Біз Алматы облысында тұрамыз қазір. Қалада жұмыс жасаймыз.
жұмысымыз тоқтаған жоқ. Біз 47-ге жетеміз бе? А біз не жұмыс қамтылу орнына барған, ол жерге дегілер мақсат орнына қызымын деп. А мен жұмыс қамтылу орнына барған, Алла сізге алпайсыз боларға. Көрермен, сауалыңызды қайталап жіберсеңіз, қаттырақ сөйлеңіз. Біз Алматы облысында тұрамыз, қалада жұмыс жасаймыз, күйімдік шыға алмай жатырмыз енді қалаға. А бізде 47-500, біздің жұмысымыз частный жұмыс. Жұмыстан тұрасам, олар ақпарат беріп жатқан жоқ маған, ондай ше, төленеді деген нақ. А мен жұмыс қамту орнына барған, жұмыс қамту орны маған жұмыс орны қана өткізеді ол тізімді дейді. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Сұрақ түсінікті шығар. Жеке кәсіпкерлерге жаңа айтып кеткендей төленеді бұл төлем. Олар жаңағы ЕГОВ порталына кіріп, өздерінің өтініштерін жолдаса болғаны. Жақсы, әлеуметтік желі WhatsApp арқылы келген екен, сәлеметсіздер ме? Аяқ киім тігуші дәл осы төлем ақыны ала ала ма дейді. Аяқ киім төлеуші, енді ол жеке кәсіпкер іпсі бар шығар оның, мысалы, жеке кәсіпкер ретінде. Егер қандай төтенше жағдай кезінде, егер де ештеңке істей алмай отырса, шеттетіліп қалса, онда бұл өтінішке жаңағыдай 12 айдың ішінде бір рет төлем жасалған болса, жаңағыдай әлеуметтік төлем немесе бірыңғай жиынтық төлемдер бар болса, онда ол жүгіне алады. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа алсақ. Қайырлы күн көрермен. Сәлеметсіздер ме? Ескелдіден хабарласып тұрмын, жеке кәсіпкермін. Мен мына онлайн өтініш беру оңай болмайын деп тұр, өзі 4 күн болды алысып келе жатырмын. Жаңағы мекеме атауын көрсет дегенде, ол жерде жаңағы аудандық әкімдік болмаса жұмыспен қамту бөлімдер ауданы шықпайды. Ал енді мына қызметтің атауы дегендегі жаңа жеке кәсіпкер деген бөлімді таңдаймын, таңдасам тек қана облыстық басқарманың ғана мекеме аты сол ғана көрсетіліп тұрады. Ал егер де жаңағы қызметтің атауы, яғни жеке кәсіпкер деген таңдамай пустой оны бос қалдырсам, онда аудандық әкімдіктер шығады, басқасының бәрі шығады. Жаңа қызметтің атауын таңдасаң, жаңағы аудандық әкімдіктер, яғни біз өтініш беретін мекеменің атауы мүлдем шықпайды. Рахмет көрермен сауалыңызға. Бұл мәселені біз білеміз. Өйткені осы әлеуметтік төлемді төлейтін уақыт енгізілгеннен бастап, бұл өтініштер басқармаға түсіп жатыр. Өйткені жаңағы ЕГОВ порталында бұл вкладка дейді ғой, жетілдірілмеген. Бірақ бұл қазіргі олқылықтарды жөндеуде. Бүгін ертең ол жерге жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімдері енгізілетін болады. Сонда өздері сол қай ауданда тіркелген, соған қарай басып жібереді. Ал қазір күнге басқармаға жолай берсе болады. Жақсы, WhatsApp желісі арқылы көрермендерімізден тағы да бір сауал түскен екен. Дәл осы жаңағы мынау ЕГОВ арқылы өтінім қалдыру мақсатында, егер қолымызда компьютеріміз жоқ, телефон арқылы бұл жәрдемақыны жаңа өтінім өткізіп ала аламыз ба дейді. ЕЦП телефон арқылы қоса алмаған жағдайда дейді. Телефон арқылы деген жалпы телефон арқылы ЕГОВ-қа кіріп, бәрібір ЕЦП кілтік қолтаңбасы керек болады, өйткені өтінішке ол қол қояды. Сол себептен телефонмен мүмкін болмайды. Демек, компьютермен ғана? Компьютермен ғана, иә. Жақсы түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар. Сәлеметсіз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен сұрап тең істедім. Мен күнделікті күніге 3 теңге табатын жұмыста базарда істеп жүрдім. Қазір мына төтенше жағдайға байланысты мен қалаға шыға алмай қалдым. Мен Алматы облысында тұрамын. Енді мен 42500-ді қалай аламын? Маған төлене ма? Менің 4 балам бар, 4 балалы анамын. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Қай жерде істедім деді бұрын? Көрермен желіде болсаңыз. Жаңа жоғарыда айтып кеткен санаттағы азаматтардың барлығына төленеді деп айтқам, егер де сіз жеке кәсіпкер болсаңыз, немесе шағын және орта субъектілерде жұмыс істесеңіз, ірі кәсіпкерлік субъектілерде жұмыс істесеңіз, бірыңғай жиынтық төлем төлеуші болып саналсаңыз, сонда сізге әлеуметтік төлем беруге біз құқылымыз. Дәл қазір, мәселен, қазақстандықтардың барлығы осы ЕГОВ порталына жүгініп, өтінім тапсырып жатыр. Бұл қандай да бір жұмысқа кедергісін келтіріп, қиындық тудырып жатқан жоқ па сіздерге?
қиындық туындырып отқан жоқ. Тек жаңа өтініш берушілер кіре алмай жатқанын көрінеді. Өйткені өзіңіз білесіз, төтенше жағдай жарияланғаннан бастап барлығы электронды түрде, құжат айналым бәрі электронды түрде болып кетті. Сондықтан кірушілер де көп, өтініш тастаушылар да көп, соған кішкене зависает дейді. Кешеуілдетіп жұмыс жасап жатыр. Кешеуілдетіп жұмыс жасап жатыр. Біздің эфирімізге кейіннен қосылған көрермендеріміз үшін тағы да бұл өтінімді қалай қалдыруы керек, ол үшін не істеу керек, сол жөнінде тағы бір рет түсіндіріп кетсеңіз көрермендер үшін. Ол үшін бірінші жаңағы e-gov порталына, электрондық үкіметтің порталының e-gov несіне, сайтына электрондық өтінішті толтырасыз. Егер де өзіңіз толтырғыңыз келсе, онда өзіңіздің бүкіл мәліметтеріңізді енгізесіз. Содан кейін электрондық цифрлық қолтаңбамен қол қойып, өтінішті жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімдеріне жібересіз. Одан кейінгі қадам әлеуметтік жұмыспен қамту бөлімдері сіздердің өтініштеріңізді штабтың қарауына жібереді бір күннің ішінде. Штабтың қарауы шешім қабылдап, оны жаңағы госкорпорацияға жібереді. Госкорпорация бүкіл жаңағы өтілінің дұрыстығы, құжаттарының толықтығын бәрін қарап, жаңағы әлеуметтік төлемді аударатын кісілерге жолдайды. Осы әлеуметтік төлемді алғысы келген адамдардың әрқайсысы өтінім жібергеннен кейін сіздердің тараптарыңыздан ол өтінімнің қабылданған жөнінде мына ұялы телефондарына смс хат жолдана ма? Хабарланып айтыла ма? Иә, айтылады. Барлық жаңағы қадамдарды өткеннен кейін ол кісіге бас тарту немесе тағайындау туралы смс хабарлама жібереміз. Міндетті түрде. Ең соңында, иә, міндетті түрде. Жақсы, қауырт қызметтеріңіздің арасынан уақыт тауып бізге келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жақсы күндерде ғана жүздесуге нәсіп етсін дейін. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт шектеулі, біз тікелей эфирде қызмет ететін болғандықтан сіздердің әрқайсыңыздың WhatsApp әлеуметтік желіге жазған хаттарыңыз ескеріледі, жауап беріледі. 19:00-ге дейін мен сіздермен қоштасамын, ал кешкі сағат 19:00-де тікелей эфирде қазіргі төтенше жағдайға байланысты, қашықтан оқытуға байланысты колледж, орта мектептерге қашықтан оқыту онлайн жүйесі қалай болып жатыр, дәл осы мәселе төңірегінде әңгіме өрбітпекпіз. Жетісу арнасы қосулы болсын. Амандықта жүздесейік.